Кәрім тапсырма, біз себебі Түркістанға сендер сияқты қазақтарды, аядамда иттер, иттер, қазақтарды көшеге шығарып адыр. Иттер, иттер, мына малдар қазіргі жүйенің. Жанды басып, қыста, қазіргі жүйенің. Жанды баспасын. Не саған? 7-7. Иттер деп айтпа. Иттер деп айтпа. 600. Түркістанда. Түркістанда ана бір. 600. 700. 700. Жағатмен бәрін бұзып, біз соған бара жатырмыз. Соған бара жатырмыз көмектесіге, өзден сият қазақтарға. Сендерге тапсырма берілді тоқтатындар деп. Болды. Басқа ештеңе жоқ. Мойындамайды. Е, мойындамайды сендер тапсырма алып отқандарыңды. Бар тоқтатындар деп. Жүкті бізді тоқтатпаңдар. Жоқ, қаттамасын. Үшін азаматымыз, ел үшін. Жүйе беріңдер осы, қаттамаңдым. Білгендерің істеңдер, мұна жүйе ауысады. Сендеріңі жоғарда отырғаны иттер, диктатор, ізек, мал кетеді ол жақында. Көресің мұны. Кетеді дұрыс. Кетеді. Бізден құрағыңыз. Қаға барасын дер сендер? Ертең күн, жауап бересіндер бұны. Ол ұры, алаяқ бейлік. Қандай жасырып отыр мұны көп? Багаж жасырып отыр. Жоқ, шетке тұра алмайды. Дұрыс, мен бұл кісіні тоқтаттым, жүргізуші сұрақ қоя алады. Сіз түсіріп тұрыңыз. Жоқта. Мен жұмысымды жасамаңыз. Жоқ. Мен жұмысымды. Атын кім дедің сен? Есім Қанат болды. Да, Қанат. Қанат бауырым. Так. Сендерге сұрақ қоюға да негізінде мен қойғым келмейді сендерге сұрақшы. Себебі Тұрсан көшесі Азиз. Құрметті қазақ халқы, құрметті қазақ халқы. Сізге әкімшілік хаттама толтырылды. Аха. Жаңағы өзіңіз айтпас, рұқсаты жоқ деп. Жоқ. Көріп тұрмын, айрықша белгілерінің рұқсаты көрсетілмеген. Неңізбен келісесіз бе? Өзіңіздің немен? Құқық бұзушылық емес ол. Қандай құқық? Мен не құқық бұздым? Қандай құқық? Кімнің құқығын бұздым? 7-17-ші. Жоқ, кімнің құқығын бұздым? Айт сен. Әкімшілік, яғни автокөлікті жабдықталмаған, рұқсаты жоқ. Рұқсаты жоқ. Еще дальше. Сол бойынша әкімшілік хаттама толтырып беріп отыр. Сізге 597-ші бабымен. Оқ, көрсет маған хаттамаңды. Жоқ, сіз келісетін болсаңыз, келіскен жағдайда мен айыппұл деп басуым керек. Келіспеген жағдайда мен шешімсіз деп сотқа жолдауым керек. Сол сіз құқығыңыз бар да, келіскен жағдайда айыппұл төлейсіз. Сен неде толдырдың, сен көрсетсе бірінші неде толдырған. Жетуім керек. Сен бірінші таныстыр. Жоқ, таныстырамын. Келісетін болсаңыз, міне қараңыз. Келіскен жағдайда. Мен толығырақ айтып кеші мына. Көзделген талаптарды. Қазақстан көріп отыр қазір мынаны. Көзделген талаптарды бұза отырып, көлік құралын қайта жабдықтау. Яғни сізде рұқсат жоқ. Мына неге? Иә. Не деп жүрсің? Багажға. Иә, иә. Оған рұқсат жоқ, иә. Жоқ рұқсат. Сол енді өзіңіздің неңізге келісемін. Келіскенде көрдіңіз бе? Келісемін деп. Аха, келісемін. Мен айыппұлды бастым. Бастың. Бір аптада қысқартылған күйінде айыппұл төлей аласыз. Аха. Ендігі қанша? Адвокат қажет па? Қажет. Сіз келісіп тұрсыз ба бірақ? Келісе беремін адвокатпен, через адвокат деп. Қажет дедім, иә дедім. Иә. Аударма қызметкер қажет па? Қазақ тілінде хаттама толтырылып отыр. Қажет емес. Қажет емес, жоқ. Яғни сіздің құқығыңызды Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 744-ші бабында көзделген құқықтар мен міндеттерін түсіндіру. Яғни мен сізге түсіндірдім. Түсіндірдің. Сіздің міндет толтырылған әкімшілік хаттамамен, толтырылған әкімшілік хаттамамен танысуға, жинақталған материалдармен танысуға, жалды етуіңізге құқығыңыз бар. Бар. Танысасыз ба әкімшілік хаттамамен? Танысам. Танысып шықшы. Кеңіз танысырайын.
Құрметті қазақ халқы, біздер қазіргі таңда әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс жөніндегі электрондық хаттама 27-27-12-2019 сағат 11-ден 48 минут уақыт кетті. Шымкент қаласы әкімшілік хаттама толтырған жаңа сізге таныстырдым. Взвод командир Мұсақанов Қанат. Мұсақанов Қанат. Сіздің толық аты жөніңіз Мұхамеджан Нұржон. Мұхамедов. Мұхамеджан емес. Мұхамедов Нұржон. Мамарасулович. 07-04-1975 жылғы ин номеріңіз. Иә. Ин номеріңіз. Да, жеке куәлік номеріңіз, жеке куәлік. Қазақстан Республикасының жеке куәлік номеріңіз. Жа, Ішкі істер министрлігінде тіркелген. Да, тұрғылықты мекенжайыңыз, яғни Шымкент қаласы, Қаратау, Дачный массив, Қайнар бұлақ. Күршел үй 62 дейді. Да, ұялы телефон номеріңіз. 707-600-07-75. Көлік құралын мемлекеттік тіркеу нөмірі 772. Так, КЕБ Коля Елена Володя 05. Ауди 100. Әкімшілік хаттама толтырылған жер. Шымкент қаласы, Абай ауданы, Түркістан көшесі, Азизбек ыстықынан. Болды. Бол, түсінді. Яғни, жол жүру қағидасының 7-17 талаптарды бұза отырып, көлік құралын қайда жабдықтау. Яғни, бұған сіз бар рұқсат аласыз, айрықша белгісіне орнатасыз, сонымен басқа жүрегі заңды болады. Сен атын кім дедің? Есім Қанат болады. Қанат. Яғни, сен неге маған қазір бірінші предупреждение бермедің? Заңды көрсетілмеген 700-тік айтсаң, жетеңді қазір таңсырып. Яғни, сізге әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 700 кодексінен 590 бабының 7-ші тармағының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексі Қазақстан Республикасының 597-ші тармағымен әкімшілік хаттама толтырылды сізге. Келісемін дедіңіз. Өзіңіз келісемін. Келісемін. Адвокаттың қызметін қажет етемін дедіңіз. Қажет етем ә, бізде. Аудармашының қызметі қажет емес дедіңіз. Аудармаш қажет емес. 744-ші бапты сізге міндетіңізді түсіндірдім. Енді осы жерге қол қоясыз. Яғни бір аптаның ішінде төлесеңіз, 15 айлық есептік көрсеткіш айыппұл көрсетілген, бір аптаның ішінде төлесеңіз 7,5, яғни 18937 теңге 5 тиын төлейсіз. Бір аптада төлесем, иә? Бір аптада. Сен ана предупреждение берілмейді деген жерін көрсетші. Ескерту берілді. Мен айтайын сізге. Көрсетші сөйле. Қай баптарда көзделген баптар бар, жүргізуші көзделген баптар бар. Жоқ, сен ескерту, соны көрсетесің сол бапты именно. Багажник бар дейді. Интернет сәл жағымсыңызшы. Предупреждение беріп, ертеңге дейін алса десең болады ғой. Жүргізуші. Жоқ, сен мен жұмысыма кедергі жасап отырсыз да, сіздер сәл сетіпсіз, мен жүргізуші айтып түсіндіремін. Жүргізуші мырза, яғни көзделген баптар бар. Көзделген баптар бар. Көрсетесің сол бабыңды. Яғни, қазір мен сізге айтып беріп отырмын ғой, кодекс бойынша да түсіндіріп беремін. Қай баптарда ескерту бар екен. Соны көрсетсін. Қазақша кодексті бере салшы. Көрсет маған. Қазақша кодексті әкелді. Теңіз, аға, жа, 18 мың теңіз. Мен қол қойдан алып, сен маған баптарды көрсет. Бұл болды. Қазақша кодексті әкелші. Енді бұл жерде бұлай, ассалаумалейкум, тағаламда Қазақстан Республикасы азаматтары, қазақ халқы, міне біздің артымыздан тапсырма, бұл 100% тапсырма, себебі біз қазіргі таңда Түркістан қаласындағы, Түркістан әкімдігі біздің халқымызды мал сияқты көшеге шығарып жатыр қазіргі таңда, қыста үйінен қуып шығарып жатыр мал сияқты. Соған бола біз бара жатқанбыз, қолдау көрсетіп, поддержка жасаймыз деп бара жатқанбыз жолда. Мына азаматтар бізді тапсырма бойынша тоқтатып тұр. 2019 жылғы кодекс, яғни қазір сізге толтырылған бапты таныстырайын. Осы бапты маған таныстыр. Именно. Көрсет. Жүре беріңіздер, жетіп аламыз. Қараңыз. Қараңыз. 590-бап. Көлік құралын пайдалануға қағидаларын бұзу, пайдалану қағидасын бұзу, көлік құралын.
яғни 7-ші тармағымен сізге әкімшілік хаттама түздім. Тиісті рұқсатсыз қайта жабдықталған көлік құралын басқару деп 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшеріне айыппұл салуға әкеп соғады. 15 айлық есептік көрсеткіштен алдын ескерту болған. Да, басынан басқа көректі. Көлік құралын пайдалану қағидаларын бұзу 590-шы бап. 7-ші тармағымен әкімшілік хаттама түздім сізге. Е, маған қатысы бар ма жоқ, қай қарайсың, оқып шығайын деп мен. Осы бап. 7-ші тармағымен түзілді ғой сізге. Осы баптың 6-шы бөлігінде көрсетілген жағдайларды сондай ақ көлік құралдарын пайдалану кезінде ақаулар мен жағдайлар бес айлық дейді. Сен қайсымен? Тиісті рұқсат жоқ қой сіз, мына тиісті рұқсатсыз қайта жабдықталған көлік құралын басқару дейді да. Сіз сол рұқсатыңыз болса 15 айлық есептік көрсеткіште айыппұл салынады. Себебі ертең сендерді халық тану керек, скоро өзгеріс болады, сендер сияқтыларға жауап бересіңдер сендер. Тимеңіз, заң аясында қызметімді атқарып жатырмын. Менің іс-әрекетім заңсыз деп санасаңыз, құзырлы органға барып шағым түсірсеңіз болады. Енді сендерді қазір заңды ма заңсыз ба ол? Мына жерге қол қойыңыз. Қазіргі мына жоғарыда мен сай тұрайын, мына жерге қоясыз, мына жерге иттер тұрған жерде ол. Мына жерге қол қойыңыз. Екі ал қол қойыңыз. Қол сүймесін аға, қол сүймесін. Қол қойыңыз ардақты. Үш қол жоқ бір бақ күтіп отыр. Иттер жоқ түсінбейдіңдер. Так, жігіттер. Енді жүргізуші мырза. А, мен құжаттарым бер. Бір минут, қазір мен әлі жұмысым біткен жоқпын сізге. Жұмысым біткен кезде. Қазіргі енді 797-ші баптың бірінші бөлігінің үшінші тармағының көзделген басшылыққа алып отырып, жайды на основании дейді, басшылыққа алып отырып, сіз осы жерде қазір сұрайын десеңіз, алып тастасаңыз, мен екі дана мемлекеттік белгіңізді тәркілеп алмаймын. Заңның атымен. Жоқ, сен маған штраф жазып бердің ғой сен. Жазып бердім. Сіз осыны қазір осы жерде сұрайын десеңіз, алып тастасаңыз, екі мемлекеттік белгіңіз қалады. Алайда сіз алмаймын десеңіз, алмаймын десеңіз, екі мемлекеттік белгіңізді тәркілеп алуым. Е, машинаны алып қаласыз. Машинаны алып қаласыз. Мен тамақ алып келемін. Е, заттарыңды алыңдаршы. Заттарыңды алыңдаршы. Сізге бәрін алып қаласыз. Яна, ералының алдына апарып берші осы машинаны. Заттарыңды алыңдаршы, таксимен кетеміз. Кімсіз де мені кетірмейтін? Жо, сен кімсің мені кетірмейтін, а? Или сұрайын десеңіз, или шешу керек. Алып қал осы машинаны, әкел сау осы. Керек емес маған машина. Әбден беттеріңнен кеттіңдер сендер. Мен де азаматым. Мен сізге жауап бересіз. Қатысыммен келіп отырсыз. Керек бізге ол. Бұл кісі машинаны алып қалды, шеш. Машина сендерге бер, міне, апар. Әкет машинаны. Апарып тастадыңыз, дыбыдыға апарасың ба, қайда апарасың? Міне, құрметті қазақ халқы көріңіздер, мына машинаны мен осы жігіттерге бердім, мына машинаны. Сізге керек жоқ машина, шешіңіз. Шешпеймін, шешпеймін. Бар, әкет. Шешпеймін ештеңе, бар, әкет. Шешпесеңіз, онда тұрыңыз, екі номерді әкетіп пе не? Бәрін ал. Номерді ал, басқасын ал. Е, таксиге тоқтатшы, таксимен барамыз. Мына астына қояды, отпишка қойып отырайын. Мына шегінбейін, сізге сабыр етіңіз деп. Жеп болдыңдар ғой өздерінің үндемеген сайын. Жүргізуші мырза, жаңағы сізге толтырылған әкімшілік хаттаманы көшірмесі. Қазір жасы міне 18937 теңге, қолыңызға осын жыртып беремін сізге. Аха, бер. Машина керек па, ақыры ақпал. Гос номерін аласың ба? Апқаш қалсыншы машина осы жерде. Ашуланбаңыз. Бай, жолмен кете берейікші. Ашуланбаш. Е, мынаны ашуланбай қойсын. Такси тоқтат болды. Не, ашуланбай. Ана бір жерде машинаны қоя салайық болды. Тұра берсін осы жерде. Қай жерге қойып кетсек болады машина? Ағасы. Әбден болдыңдар ғой сендер. Қатпа, андай қол қойыңыз. Сендер ағас тұра тұр. Сендер бар ғой. Өліп қалам десеңдер де бара емес отырсыңдар бар ғой. Тапсырма берген адам бар ғой, адам. Өліп қалам десе де мен барам сол Түркістанға. Бір аптада төлеңіз. Әке мен жүргізіп қойшы, қалғыңдар.
әтеуір көкпес, так, жаңағы ескерттім бұл сізге, шешіп алсаңыз екі дана мемлекет белгілікті... Сенің есің дұрыс па, или есің дұрыс емес па? Машина болды ғой, машина қосы болды ғой, сөз айтпаңыз ба? Сайды олым. Мен қай шешем мен мұна? Қалай шешем? Жоқ, қалай шешем, айтшы сен. Мен қалай шешем қазір? Сен маған штраф жаздың ба? Жоқ, жаздың ба штраф? Жоқ, штраф жаздың ба? Мен жазып бердім. Жаздың ба штраф? Болды ғой. 797-ші бапты басшылыққа ала отырып деп отырмын сізге. Аға, құжатын бер. Амайын мен оны, амайын. Бас, апқал, бәрін апқал. Құл құралын басқарамайын. Басқарамайын, айыр қоқпаймыз бүлеге болды. Айыр қойсын құрды. Қайыр қоям, бүлеге қоя Да, айда бос, біз жерге қойыңыз, кеп эвакуатормен алып кетесіз. Нені бер? Куәлік бер. Мен бері акты жазып алайын да, тәркілеп алу хаттамасын толтырып алайын да. Эй, қалайы, көрдіңдер ме, көріп алыңдар ма оларды? Біз ара Түркістандағы үйі бұзылып атқандарға көмекке баратырмыз. Түркістанда үйі бұзылып атқандарға. Мыналар біз жолда тоқтатып атыр. Міне сатқындар таза. Түркістандағы үйін бұзылып көшеге шығарып атқандарға көмекке баратырмыз біздер. Мыналар специально тоқтатып тұр біздерді. Жоқ, соны ауы керек, алмаса мемлекет белгіні шешіп алам, жүргізші. Айналайын, сізге түсіндірдім ба? Штраф жаздың ғой сен, штраф. Мен штраф төлегенше бұл жүреді. Мен штрафты... Таңды көрсетілмегенде, жүреді ғой сен, мен сізді шап салатын едім. Машинаны қоя салшы. Болды, машинаны қоя салшы, әкесін ал. Құлан, қадар кәсесең машинаны. Құрметті қазақ халқы, мұны көрдіңіздер ғой, мұны азаматтар жақылап танып алыңыздар. Мұны ғайыны мұны, так, 02, 82, так, борт номер 750, 750. Так, 02. Маған қай жері қойып көтсем болады, е? Айдандар шүйір аны бізге бар, қойып көтек машин. Аға, тұрау тұрмыз қазір, мен аға, тәркілеп, болым, одан кейін сіздің атыңызға... Жөй, сен сонда бар... Мен қазір номермен барам, сөз жерді шешіп аласың. Сен сөз жерді шешіп аласың. Мен айтып отырмын, мен көлікті бір жерге қойып көтім көрек. Сендерге сенбеймін мен. Қазір номерсіз бар ғой, номерсіз. Тағы да бірдеңе бұлтырасыңдар. Сипатам сендерге... Білесің бе? Сендерге ешқашан сенім жоқ. Себебі сен менің осы машина үшін төлеген салығымнан жалақы алып отырып сен маған қарсы шығып атсың. Осы мына машинаға бар ғой, мынаға не? Мен салық төлеп отырмын. Сен соған жалақы алып балашағыңды бағып отырсың. Арамдамақпен бағып атсың балашағыңды. Балашағың жеген ішкен арам болсын. Тағын айтам. Әкесін ауызсын нақты. Идар аздар біледі. Бала шағанға жегізгендерің бар ғой, жегізгендерің. Қорғау саласы, бала шағанға жегізгенің тесіп түсін. Халықтың де салғынан жегізгендерің тесіп түсін. Дүргізіңізше әлі басқармай тұрмыз, құжатыңыз менде ғой. Құжатыңыз менде ғой, басқармай тұрмыз. Сізде болса не алады екен? Бір жерге қояйын мен машинаны? Жақ, мына толтырып болайын, одан кейін мен сізге қоясыз. Қай сабыр етіңіз? Нерге, нерге қойсыншы тұрғын нерге? Неге балдарды жинап алған? Не қойсын? Неге бір балдарды жинап алған? Кім біз айтасыз ба? Жоқ, неге базарда. Базарда бір малдарды жинап алды базарда. Соларды айтып отырмын, базардағы малдарды айтып отырмын. Базарда.
елдің ішінде базарда жүрген малдар бар, солар айтып жатыр. Балдар емес, малдар ғой. Шылмаймын сізді. Ал, күлбасы менің үстіме сөйлеп сонда басып. Жоқ, сенің үстіңде нем бар күл, басып жүр. Мұрат бар. Мұрат. Сіз аман бол, Мұрат, айлыр аман бол. Аға халық үндемей тұр, аман бол. Осы халық сендерге жалақы төлеп отқанын ұмытпаңдар. Мына адалдап жегізіңдер бала шағаларыңа еш болмаса. Жоқ, Нұрыға бір жерге қойыңызшы. Сіз машинасын аса алып қалсын машинаны. Нұрғаз, мана ат түсіп болсын. Ой, ақтырым, бір екі сағат түсірді, уақыт жоқ қой, ақтарына қарап отыр. Уақыт бар ғой, біраз. Уақыт бар ғой. Керек емес уақыттар. Акт толып не, протокол толтырдыңдар ма? Болды ғой. Жоқ, былай ғой. Енді сіз оны түсінбейсіз, себебі ол жағын. 797 баптың 3-ші бөлімінде көрсеткен. Яғни мынаны осы намес усырайын десе, онда мемлекет беріп тәркіленбейді. Немен усырайын дейсің? Сварленген ба, сварленген ба? Өзі несін соны солай көрсеткен. Сварленген ба. Бұл бұлар арт сөйлемеңдер шыларға. Себебі, қазірше сөйлемеңдер, қазірше власт осыларды болып тұр, пока. Хаттаман көрш, несілер шамасына тоқтат. Менде ғой. Жоқ. 11, 21. Мұрат, бұл не көрші? Бұл ғанақты тұрды? Жоқ. Жоқ, қанша сап келдейін ба? Бір завод такси, а? Да. Свобода такси алып кетсінші. Ассалаумағалейкум, маған қарашы. Құрметті қазақ халқы, жоғарыда отырған мына министрлікте отырған жемқорлар, арам тамақтар, міне сендердің тапсырмаларың не болып жатыр. Ерлан Тұрғынбаев мырза, соншалықты дәрежелерің төмендеп, Плинтустан төмен болып кеттіңдер ме? Не болды сонша? Біз халық барса халқымызға көмектесу үшін баратырмыз. Өз халқымызға. Біздің қазақтарды иттей мал сияқты көшеге шығарып жатыр. Түркістан әкімшілігі. Соларға біз көмекке бара жатырмыз. Сендердің күндерің бітеді. Алла сендердің әр қайсыңның отбасыңа Алла тағаланың қарғысы келсін. Халықтың жеп отқан, салық төлеп отқан жалақы алып отырсыңдар. Бәрі бала шағаның аузынан ірің боп шықсын, соның бәрі қан боп ақсын. Сендер халыққа емес, сендер ана бір жоғарыда итке, диктатор, ана иттің баласына қызмет етіп жатсыңдар, соның мүддесі үшін халықты қинап жатсыңдар сендер. Сендер сияқты баланы туған, сендер сияқты қызметкерлері туған әке шешеге нағылет келсін, нағылет. Өте слайм ба? Иә. Оларға нағылеттен басқа ештеңе керек емес оларға. Көлік құралын тіркеу куәлігін қолыңызға бердім, жүргізуші куәлігіңізді беремін. Нағылет келсін. Қазіргі жүйенің иттеріне нағылет келсін. Қазіргі жүйенің иттеріне нағылет келсін. Себебі халықты әбден шаршаттыңдар. Біттіңдер халықты. Бүгінде де өтіп кетеді бүгін. Өтеді әлі, сондай бір жауап беретін уақыттар келеді кездер. Біз ол кезде бұлар басқаша сайрайтын болады. Мен машинаны бәрін алдым ба заттарымды? Алғызашы ба? Бопты, құрметті қазақ халқы, біз қазір тағы да эфирге шығамыз. Сол, пока енді айтатын әңгіме жоқ. Жүйе солай болып тұр, басқа амал жоқ ешқандай. Система солай болып тұр. Системаның иттері халыққа тыныш бермей жатыр. Оған шыдаймыз біз оған. Бұл системаның иттеріне біз ешқашан бас имейміз. Аман болыңыздар.